Шығыс Қазақстан облысындағы құрылысшылар Нұрсұлтан Назарбаевтан президент сайлауына қатысуын сұрайды. Қазақ елінің осыған дейінгі саяси және экономикалық жетістіктеріне тікелей елбасы еңбегінің арқасында жеттік деп санайды. Өйткені қазір барлық салада даму бар. Былтыр өңірде қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша көпқабатты 100 үй салынған. Нәтижесінде кезекте тұрған 1587 адам баспаналы болды. Сондықтан құрылыс саласында қабылданған республикалық және аймақтық жобалар жүйелі түрде жүзеге асуы қажет. Мен де ойлаймын, осы сайлауға Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысқаны өте дұрыс деп. Өйткені ол кісінің алдыға қойған мақсаттары мына мемлекеттік бағдарлама Нұрлы жол деген өте дұрыс деп есептеймін. Сол кісінің бағдарламасы бойынша біздің Шығыс Қазақстанның өзінде кәне 100-ден артық үй салынды. Бұл кісінің алдыға қойған мақсатына біз сеніп, сол кісімен бірге осы Қазақстанды және Шығыс Қазақстан облысын гүлдендіруге өз үлесімізді қосамын деп есептеймін.